Бисмиллахиррахманиррахим. Әлемдердің Раббысы, жер мен көктің иесі, 18 мың ғаламды жаратушы, аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймыз. Алланың бүгін нәсіп еткен күні шығар. Ассалому алейкум әлеуметтік қауым. Бүгін мынау Өскемен жерінде Сәуле апайымыздың біраз кішігірім сұхбат алсақ деп ата жолына келу себебі, содан қанша көрген хикметтері жөнінде, сосын және де сондай қысқаша етіп бір сұхбат алуды ұйғардық. Ал көрермен, сәлеметсіздер ме құрметті көрермендер, құрметті тыңдаушылар. Бүгін міне осы ата жолында жүргеніме 19 жыл болды. Ата жолын не деп айтатын болсақ, ата жолы бұл не деген сұрақ қойсақ, мен мынандай жауап берер едім. Ата жолы тазалық. Ата жолы ақиқат. Ақиқат шын деген сөз. Бұл ата жолында неше түрлі сынақтар болады, неше түрлі жақсылықтар болады. Енді айта кетсем, бұл ата жолы ұғым, ілім, білім. Бұл ата жолы ұғым, білім. Және де бұл өзіміздің әнеу көне заманымыздан келе жатқан заңдылықпен келген ата дәстүріміз. Бұл ата жолда әулиенбилердің басына барып зират ету, намаз оқу, тазалық дегеніміз енді біріншіден дәрет, толық дәрет, ғұсыл. Біздің о заманнан келе жатқан бесігіміз, сүндетіміз, осының бәрі тазалыққа жатады. Енді біздің бұл болашағымыз, келешегіміз, біздің ұрпақтарымыз. Біз осы келешек ұрпақтарымызға осы ата жолын дәріптеп кетуіміз керек, ұқтырып кетуіміз керек. Сондықтан да әр кімнің, әр халықтың, әр бір қазақтың айтатыны, қазақтың ұқтыратыны осы ұрпақтарымызға тек қана ата дәстүрімізді айтып, дәріптеп, жақсылыққа шақыруымыз керек. Енді осы қанымызбен келген ата дәстүрімізде не жамандық бар? Бәрі жақсылық. Әулиенбилердің басына барып, мінәжат етіп, тілеп, перзент көрмегендер перзент көріп жатса, егер отбасылар түзеліп жатса, бұнда неғылған жамандық бар? Тек қана жақсылық бар. Сондықтан да айтарым, осы жолда келіңіздер, жүріңіздер, біздің ата дәстүрімізді қолданып, ата дәстүрімізді шамамыз келгенше жеткізуіміз керек. Енді бұрынғы заманнан келе жатқан осы дәстүрімізді айтатын болсақ, өлі разы болмай, тірі баймайды деп жатамыз ғой. Құран бағыштасақ, құрбан шалсақ, аруағымызды еске алып, содан кейін тағы да бір мақал мәтелдер бар. Жаңбыр менен жер көгереді, бата менен ел көгереді деп айтып жатырмыз. Өзіміздің мына кәрілеріміз, аталарымыз, бабаларымыз айтып кеткен дәстүрімізді біз жалғастыруымыз керек келешекке. Енді бір екі ауыз сөз айтып кетсем, осы жолға қалай келгенімді. 2001 жылы осы ата жолына келгенде біздің өзіміздің ауылымызда өңкей орыстар болды. Мен орыстардың арасында өсіп өнгенмін, өзім орысланып кеткенмін, бірақ та осы ата жолының арқасында өзім қайтадан қазақ болып туғандай болдым. Қазағым келіп, қуанып, келер осындай өстіп жүргенімізде 2001 жыл біздің ауылға осы емшілер келіп жатыр деді. Емшілер келгеннен кейін мен өзі кішкентай кезімнен ауыршаң болдым. Басым ауыратын, енді бірақ түсінбейтінмін. Ыстығым көтеріліп кейбір кезде жатып қалатынмын. Содан кейін енді барсам барайыншы, барып көрейінші, ол не қандай емші екен, не айтады екен деп барсам, маған айтты, апа ертең келіңіз, өткенде толық дәретпен келу керек бұнда. Құранға қолыңызды қоясыз деді. Қалай болса солай келуге болмайды деді. Содан кейін соның бәрін маған жазып берді. Қалай дәрет алуын, қалай ғұсыл құюын. Соны үйге келіп, толық дәретімді алып, ертеңінде бардым. Құранға қолымды қойдым.
Содан кейін олар тамыр ұстап маған сіздің қандай-қандай ауруларыңыз бар екен, андай-мындай ауруларыңыз бар, ертең біз керуенге шығамыз, сіз керуенге шығыңыз, ниетіңіз болса ақша да табылады, бәрі де табылады, ертең ақ кетіп қаласыз деді. Содан кейін үйге барып ақсақалмен ақылдасып, өстіп мен енді аура берем, мүмкін бір пайдасы тиер, бастан бір барып келейін деп айтып едім, бастан барып кел енді көріп біл деді. Содан кейін ертеңді сол күні ақ ақша тауып алдым, ниетің болса расында да бәрі болады екен. Ертеңінде сол Қоңыр-әулие атаның басына шықтық пазик автобусымен. 40-50 адам осы жол бойы, соның кейін бізге айтты, сіздер жол бойы тілек тілеңіздер, жақсылық ойлаңыздар, өлең айтыңыздар деп өлең айтып әтеуір жеттік, басына бардық. Сол кезде Қарыл деген біздің жетекшіміз болған, соның Қоңыр-әулие атаның басына отырғанда Құран оқыды. Мен дым білмейтін, Құранның не екенін білмейтін ол кісінің атынан өзім Құран оқып отырдым, бірге тілім де келмейтін. Содан кейін әлгі бәрін Құран оқып біткеннен кейін үңгірге кірерде мен сол кісіге жақындап айттым, мен өстіп сіздің артыңыздан Құран оқып отырдым, бұл қалай деп едім, ол бұндай жағдай болады деді. Содан кейін жолшыбай өзім уайымдап келе жатқан, батам қалай болады екен, енді пендеміз ғой, пендешілік болғаннан кейін талай нәрселер бастан өтті, одан кейін сол бата да түсті. Өстіп қиналып, батам қалай болады екен деп келіпсіз, барлығы жақсы, батада айтты маған, сізге қолыңыздың жылуын бердік, қасиетіңіз бар екен ағашы жұртыңыздан деп сөйтіп айтылды. Содан кейін аман есен үйімізге жеттік, жүріп жаттық. Содан кейін бір күні маған сол осы ата жолдан бұрын ашылған бір кемшек келді, әй Сәуле, сен неғып жатсың, ата жолында сен қызмет етуің керек, текке жатпа, саған батада айтылды ғой, қолыңның жылуын дарыт, елдерді емде, осы ата жолына шақыр деп, басыңа байлаушыңды байла да жүр кеттік көрші ауылға деп. Мен айттым, ой басыма да байлай алмаймын, мен ұяламын деп. Ұятта түк жоқ, саған бұл аманат аруақтан, жүр кеттік деп екеміз әлде сол жолға шығып керуенге кісілерді жинадық. Сөйтіп сөйтіп өстіп ата жолында жүре бердік, керуенге шығардық, талай кісілерді керуенде жақсылыққа кенелттік. Енді осы жолда жүрдік, сол жетекшіміз әр кездерде сол кезде бізді ауыл ауылға апарып тастайтын, сендер енді осы жолға шақырыңдар, керуен шығарамыз, бізге осы жолды дәріптеуіміз керек, еңбектеніңдер деп. Сол білмейтін жерге, білмейтін үйге барып бізді тастап кетеді. Сол жерде Аллаға шүкір бәрімізде бата шығарып, талай кісілерді осы жолға шығардық, тәубә, жақсылық та болып жатты. Өзім отбасымда түзеле бастадым, өзімнің ұлым бар, ұлым бар енді қазір де үйленген, ол өзі кішкентай ана, енді ол кезде адамдар қайткенменде арақ ішті ғой, енді соған кішкентай құмарлау болатын. Содан кейін оны қалай жіберсем, қалай жіберсем деп әту Алла тағаланың сәті түсіп, аруағым қолдап ол да керуенге кетті. Сонда керуенге кетерде мен енді не істеймін? Әлгі өзіміз сол жылы сол жаңа үйге көшіп келгенбіз, пеші де түгі де жоқ болатын, далаға тез-тез кірпіштен пеш соқтырып, тұрбасын шелекпен тұрба қойып, тез-тез жеті шелпегімді пісіріп балама сөйттім. Содан кейін балам алдына келді, мама сен барсаң бара бер, мен онда бармаймын деп. Алла тағала өзі реттеді, аруағым қолдады, сонымен ол да жүріп кетті. Аллаға мыңда бір тағзым шүкір, сол жол келіп 9 жыл сынақ берді маған мама деді. Сол 9 жылдан сынағынан да өтті, енді мен айттым, енді өмір бойы осымен кеттің, тазаландың, енді араққа жол ашу болма. Сонымен Құдайға шүкір арақта жоқ, барлығы жақсы болды, қойып кетті, семьялы болды, ақсақалым да жақсылыққа бұрыла бастады. Бұның жолда ешқандай жаманшылық, тек қана жақсылық бар деп ойлаймын. Осы жолда жүргенде енді бірінші жүргенде талай өлеңдер келді басыма, өлең шумақтары, соған бір жазып алғандарым да болды. Енді екінші кезең деп жатырмыз ғой мына жолды, екінші кезең. Енді Тоқберген ағамыз деп айтамыз ба, енді ол кісі менен кіші, бірақ жол үлкен болғаннан кейін ол кісінің де міне ютубтан талай нәрсені оқып ұқтық, міне тақуалыққа келдік, үстімізді
түгөндөдүк, узун жин, узун көйлөк кийдик, галош, мәрси кийдик, такуалыкка бет бурдук. Өстүп энди мына өскөн менен мине ордамыз ашылды. Кудайга шүгүр, осы ордада жүрүп жатырбыз. Камчы алып жатырбыз, эм жүрүп жатыр. Бурунгу мисалга Бұрынғы ата жолында жүрген кезде, алдыңғы жүрген кезде Алла Тағала нұрын төкті де, батадан да ешқандай не қорқыныш болған жоқ. Бата лек-легімен келді, ағаның көзі тірісінде, енді бірақ бері өте келе, бата деген тыйылып қалды да. Көрдіңіз бе? Ол деген міне Алла Тағала мүмкіндік берді, бастамасы бісмілласын берді бізге, бірақ соны ары қарай алып кету үшін тақуа ұстану керек болды да. Бізде сондай ота көрдіңіз бе? Біз соны ала алмай қалдық. Сол уақытта осындай бір күйзеліс болып, оның үстіне аға қайтты. Бірақ ағаның қайтуы да мүмкін сол Алланың қалауымен ғой, Алланың қалауы сізге болмайды. Бірақ ағаның да себепші болған ол бір адамдар болған шығар, жайдан жай болмайды ғой еш нәрсе. Бірақ сол аға қайтқаннан кейін осындай бір күйзелісте болды. Содан кейін осы біраз жыл арада үзіліп қалып, осы Тоқберген Байтасов ағамыздың видеоларын көре отырып сізді бері қарай жетеленіп тұрсыңыз ғой. Енді бір айтарым, аруақ қыспақ қалай екен, бірақ аруағың сені жетелеп бәрібір қоймай әкеледі екен осы жолға. Сондықтан мен енді Алла Тағала да қолдап тұр ғой өзі. Енді Алла деп жүрміз ғой бәріміз де, бір Аллаға сенеміз. Жастардың тәрбиесі жайлы не ойыңыз бар? Өткені өткенде бір сұрақтар қойып отыр. Бір әжеміздің несіне бір жынысты жастарға рұқсат беру керек деген, некелестіруге деп бір масқара өзіміздің қазақтың жас балдары сондай сұрақтар қойып, біз зайырлы мемлекетпіз деп мына көріңіз ғой, тәрбиенің кетіп қалғанда масқара сондай сұрақ қойып отыр. Ол жай не ойлайсыз? Жоқ, ол жай мүлдем басқаша ойлаймын. Өйткені ол өте дұрыс емес нәрсе, өте дұрыс емес нәрсе. Өйткені біздің қазағымызда ондай болмаған, біздің қазағымызда. Сондықтан да жастарға ондайға барма дегім келеді. Ондай болмасын ешқашан да. Енді біздің қазағымыз о бастан ұрысқа да шыққанда аруағымыз қолда деді ғой, қолда деп ұрысқа да шыққан талай. Сондықтан да енді ондайға, енді біздің ата дәстүрімізде ондай жоқ, біздің қазағымызда ондай жоқ. Біздің қазағымыз данышпан болды ғой, ақылды болған адамдар ғой. Сіз жаңа сосын бір айды өткенін шетіңізде қазақша бір бұрын бір өлең жазған нелерім бар еді деп, соны оқып берсеңіз. Оқып берейін, рұқсат болса. Сол кезде кеде еді жан дүнием, жүрісем есал болып бүкіл денем, қол созып аруағымы қолдамаса, кім білет батар медім суға терең. Аллаға тәуба деймін әр күн сайын, осы күн түндер менен өткен сайын, ұстазым ағыл болған Қыдырәлі қолдай көз деген үнмен сиынамын. Кезде біз тылсым менен тілдесеміз, бата мен бабалардың үндесеміз. Ата жол, ата дәстүр қазақ болып, арайлы атқан таңмен жүдесеміз. Мынау осы қай уақытта шығарған өлеңіз бұл? Бұл сол 2001 жылда шыққан. Көрдіңіз бе? Кеше тағы да YouTube желісінде де анаңда теледидардан да көрсетіп отыр. Масқара жағдайларды жаңағы анау өткенде болды ғой, бір заң шығарамыз деді, одан тоқтатылды деді. Жасөспірім өзіңнен туған балдарға сен сөйлеуге хақың жоқ, ол құлап қалса жыласа сол үйге адамдар жібереміз деді. Бұл сондай бір масқара нелер көтеріліп бәрі шуылдаған. Оның бәрі ойбай, ақырында жазушыларда бәрі жалаң бас, бәрі көшеге шығып ой өйттік бүйттік деп ақырында YouTube желісін біз қойдырдық, өкімет бас тыңдады деп еді. Бірақ ол тыңдамапты. Енді біраз өзгерістер болып отырды. Ол жайлы не ойлайсыз? Ол жайында ол мүлдем дұрыс емес нәрсе ол. Біз ата бабамыз қазақ болғалы өз балаларымызды өзіміз тәрбиелеп өсіргенбіз. Біз кішкентай кезімізде бізді де кентек болғанда ұрған, оғанда одан жаман болғанымыз жоқ, біз одан жақсы болдық. Сондықтан да бұл мүлдем теріс нәрсе ұғым. Мен оны қолдамаймын. Көрдіңіз бе, бұл жерде анандай біз былай ішін ғана адамдардың ойлары деген андай қысқа болып, былай бір кішкентай ғана болып жиналып қалғанымызда бір былай жоғарырақ ойлана алмаймыз да бұл жерде. Бұл жерде көрдіңіз ба, үлкен ібілістің жобасы тұрды. Кезінде мысалы орыстардың өзіндері тәрбие қандай болды, бізде қандай болды, ана еуропа жақтардан бастады да, біз жақтан бастайтын болса ібіліске қиын болатын болды ғой соғысу. Сол үшін ар жақтан шамалы ішкілікке құмарлау жақтардан бастап келіп
орыстарға кірді, орыстардан бізге кірді. Бұл енді өбілістің жобасы ғой былай айтқанда. Өбіліс келіп, үйтіп-бүйтіп біздің ақырында үкіметпен де халықтың арасын ашып, сосын тағы да енді ақырында ең соңғысы көрдіңіз бе? Кәпірлікке жаңа дайындап отырды. Еткені өзінің баласына ұрсалмаса, өзінің баласына ақылын айта алмаса, өзінің басына ей қой деп айта алмаса, онда неменесіне атана, несіне туады онда? Көрдіңіз бе? Атана ана қайдан мейірім болады ол кезде? Әке шешесіне қайдан қарайды одан кейін ондай бала? Ешқандай тәйт деп көрмеген бала. Көрдіңіз бе? Сондай масқара нелер жүріп жатыр да бізде. Мына аға жайлы ағаңда бір өткендері сотқа жетелеп біраз не болды. Ол жайлы не ойыңыз бар? Енді бұксты Бұл кісінің айтқанда, жүріптегі айтқан сөздері де бәрі дұрыс қой. Енді бұл кісінде бір Алла Тағала өзі әкелген шығар осы жолға. Енді бұл кісінің бәрі дұрыс деп ойлаймын, өйткені біздің қазағымызға қазақ қылып. Енді бұл кісі өзі өзекті кісі ғой. Мен ылғи да айтамын, бұл кісі Мамыш, Бауыржан Мамышұлынан кейінгі қазақ тік сөйлейтін кісі, тік сөйлейтін ағамыз деп. Бұл кісінікі бәрі дұрыс, шындық, ақиқат. Ол кісі көрдіңіз ба? Шындық сөйлегеннен кейін ешуақытта қорықпайды да ол кісі. Өйткені артында Алла Тағала тұр ғой. Алла Тағала көріп тұр ғой. Ақиқат шындық сөйлеуді. Қазір біз адамдар анандай шындық сөйлемейміз, өтірік айтамыз, әзәзіл, өтірікшіміз. Көрдіңіз ба? Аға соны 200-лік қылады адамдар. Соны аға соның бәрінен тыйылып, қазақ адам болайық, ада болып бара жатырық. Тіл көрдіңіз ба? Тілдік жағдайда қазір ақпарат желісінде соғыс болып жатыр. Өткенде бір қол қойылғанда бір қағаздарға біздің мемлекеттіктілерде қай тілді таңдайсыздар деген бір жоба болған екен. Оны біздікілер енді біліп жатыр да халықтың арасында. Соған көп адамдар қазір өзіміздің қазақтар орыс тілдерін таңдап жүрді да. Көрдіңіз ба? Жүрдіген. Бізге ең бірінші ана тілі керек емес па? Ана тілі керек, иә. Сондықтан ана тілімізді дәріптейік, қазағымызды қазақ болайық, ұрандатайық. Барлық жақсылық бола берсін. Біздің қазағымыз көтеріліп дами берсін. Я, рахмет, Сәуле апай. Маған жақсы сұхбат болды деп ойлаймын. Құрметті алқалы көрермен, келесі кездескенше қош сау саламатта болыңыздар. Алла Тағала әрдайымды тілімізден, дінімізден, еліміздің жұртының тәлімі ерсе алған әдет-ғұрпымыздан, салт-дәстүрімізден Алла Тағала айырмасын. Келесі кездескенше.